Желіде Вова Вайды шақырамыз деген жазбадан соң, Европа плюс Қазақстан радиосының бұрынғы жүргізушісі Любовь Панова халықтың сынына ұшыраған болатын. Оның үстінен тіпті ұлтаралық араздықты қоздырды деген айыппен қылмыстық істе қозғалған. Журналист қазір істің немен аяқталғанын айтып берді. Даудың басы Панованың желіде қазақстандықтардың көп сөйлейтінін айтып, тәртіп орнатушын Вова ағайды шақырамыз, яғни Владимир Путинді шақырамыз деген сөзінен басталған болатын. Оның бұл жазбасы қоғамды үлкен резонанс тудырып, журналист халықтың сынына ұшырады. Сонымен қатар, радио жүргізушінің үстінен ұлтаралық алауыздықты қоздыру бойынша қылмыстық істе қозғалған. Журналист істің толығымен жабылғанын жеткізіп, тергеу нәтижесі бойынша оның жазбасында ешқандай ұлтаралық араздықтың белгілері болмағанын хабарлады. Тергеуге жіберілген Любовь Панова лақап атындағы пайдаланушының жарияланымдарында әлеуметтік, ұлттық, рулық, нәсілдік, таптық реализмді қоздыру белгілері, араздық, алауыздық, ұлттық ар-намысқа, қадір-қасиетке, дінге қатысты азаматтарының сезімін қорлау сипаттамасындағы мәліметтер жоқ деп тергеу сараптамасының қорытындысымен бөлісті. Панова өзіне қарсы айтылған сөздерді қалай өткергенін де сөз етті. Мен стресске өте төзімді адаммын. Жазбамды ақылды адамдардың бәрі бірден түсінбегеніне сенімдімін. Ал ақымақ адамдардың ойы мені қызықтырмайды. Қазақстанда ақылды, саналы, мейірімді адамдар көп. Олар маған жан-жақты қолдау көрсетті. Осы жағдайдың арқасында мен көптеген жаңа достар таптым, дейді ол. Осы даудан соң қызметтен кеткен радио жүргізушісі бұл жағдайдың оның мәнсабына еш әсер етпегенін айтты. Радиодағы жұмысым менің жалғыз табыс көзім болған емес. Мен үнемі қосымша жұмыс жасап жүрдім. Қазіргі уақытта демалыстамын. Балаларыма көңіл бөліп, уақытымды соларға арнап жүрмін. Бос уақытымда волонтерлік қызметпен және шығармашылықпен айналсам, деп қосты Панова. Мұнымен қоса ол журналистика саласына әзірге қайта оралмайтын тілге тиек етті. Менің жоспарларым сәл басқаша. Отбасыммен байланысты қойылған мақсаттарым көп. Мамандығым әзір оралғым келмейді, дейді Любовь Панова. Бұған дейін ол Спутник Қазақстанға берген сұхбатында араздықты қоздыру туралы қоғамдық мәліметтерді жоққа шығарған болатын. Сөзінше, Панова қызметінен өз еркімен кеткен. Менің пікіріме орай, көпшілік алауыздықты туындатты, деп наразылық танытуда. Тіпті қазақтарды құрметтемейді, өз тілін сүймейді, деп кінәліп, елден кеттеп жатқандар көп. Менің әкем қазақ, ұлтым қазақ, достарым да көп. Сондықтан мені не үшін айыптап жатқандарын түсінбеймін. Меніңше, олардың өздері алауыздықты тудырып отыр. Жұмыстан кету тақырыбына келер болсақ, бұл менің жеке шешімім болды. Мен Ресей радиосы және Европа плюс радиосына қарсы пікірлер ағымын тоқтату үшін өз еркіммен арыз жаздым. Жағдайды одан әрі ушықтырмау үшін өз еркіммен жұмыстан кеттім, дейді ол. Құрметті көрермендер, жалпы сіздер бұл жайында не ойлайсыздар? Менің жеке пікірім, Ресей президенті Владимир Путинді көмекке шақырамыз деп айту, ол біздің жергілікті, яғни қазақстандық билікті мойындамау, сыйламау деп түсінемін. Айтылған сөз атылған оқ, дейді. Он бәленің тоғызы тілден, сондықтан да тілімізге абай болып, су ішіп отырған құдығымызға түкірмейік. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.